Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздерге рахмет. Менің каналыма, Сэм Сириус каналыма кіріп тамашалап отырғандарыңызға. Жалпы мен бірінші рет осылай видео түсіріп жүктеп отырмын. Және бағытымды мен баламның бағытымен бастағым келіп отыр. Яғни балам өлең жаттайды, сол өлеңді осы каналға жүктеп отырамын. Өйткені балам әлі өз каналын жүргізетін жасқа жеткен жоқ. Жас шектеуіне байланысты жаңағы Google компаниясының. Сондықтан баламның жаңағы абай өлеңдерін жаттатқызып отырмын. Жалпы тақпақтарды оның жаттатқызу себебі есте сақтау қабілетін жаттау, өлең жаттау жалпы есте сақтау қабілетті одан кейін мидың жаңағы мұқият болуын жалпы зейін арттырады деп өзім сенемін. Одан басқа сөз қорын байытады. Сол себепті бала мұрагерім аптасына бір рет мүмкіндігіміз келгенше абай атамыздың бір өлеңін жаттап осы видео каналға жүктеп отырамыз. Ал дәл қазір осы уақытқа дейін жаттаған 4-5 абай атамыздың өлеңі бар, соны 2 күн күнде болмаса 3 күнде бір салып отырамыз. Ал менің ұлым мұрагерім, қарсы алыңыздар. Менің атым мұрагерім. Менің мектебім номер 90-шы мектеп лицейі. Мен 2-ші А сынып оқушысымын. Осы абай атамыздың өлеңі құлақтан кіріп бойдалар. Құлақтан кіріп бойдалар. Жақсы ән мен тәтті күй көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады. Өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады. Жүрегім бойды жылытып, аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға, біреу түртсе, яғы ақса. Бір кигізіп, сегізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты барғып жүргізер. Есіткендей болады, құлағы ескі сыбырды, ескі ойға көңілім толады, тілті өткен құрғырды. Шып терең болаймын, өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын, жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын, күнде алдағыш уларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у барма.